Қарыз дейді. Қанша қарызыңыз бар? Көп па қарызыңыз? Қарыз ол ең алдымен энергетикалық қарыз болып табылады. Бірінші, сіз энергия деңгейінде қарызыңызды өтеуіңіз керек. Ол дегеніміз, сіз мысалға өзіңізге айттыңыз, мен міне осы айда зарплата алсам, все, өзіме көйлек аламын дедіңіз. Немесе өзіме көп, ол қанша? 1 миллион, 10 миллион, 20 миллион, 100 миллион қарызбен жүрген адамдар бар мысалға. Сонымен қатар жаңағы қарыз дегеніңіз энергия деңгейінде, сонымен бірге өзіме жаңағыдай айтқандай, осы зарплата алғанда өзіме көйлек алам дедіңіз, бірақ не істедіңіз, сіз алмадыңыз ол көйлекті. Мен осы жолы міндетті түрде мысалға білмеймін, тауға барам дедіңіз, бірақ бармадыңыз. Яғни сіз айтқан нәрселер, айтып соны орындамаған нәрсе, ол энергия деңгейінде қарыз болып табылады. Яғни сіз өзіңізге өзіңіз энергия деңгейінде қарызсыз. Екінші